болады дейіп отырып, осында міне келінжан құдашасы Тәттігүл Сапар атты құдашалардың, құдалардың құрметіне арнайы жұмсаленген. Шапалақ ұрған сенің бағдәулеттер асып кетсін. Шапалақ ұрмай отырған әпке жеңгелеріміздің бүгін кешке срочно қайын сіңлері қашып кетсін деп қояйық. Шапалақ ұрып отырайық құдашамыздың құрметіне. Бұл кісі алды ма, салды ма? Ой, тамаша. Жақсы күсе көршіңіз, жылы шырай көркіңіз, жаман болса, әрине, жанғап тұрған өртіңіз. Жақсы көрші кісіге туысқанмен тең болған, қор болмайды екенсің, жақсы көрші кез болған деп отырып, осында міне келінжан бір топ көршілеріміз, үлкен ақсақалдарымыз, аналарымыз отыр екен. Мінекей, Ертай атамыз бастаған Науат апай, Жұпаргүл, Бақыт атты мінекей жалпы көршілердің, аталардың, апалардың құрметіне арнайы жұмсалым. 50-ді 50-ге қоссаң, 100 болады, кемпірді мақтасаң, қыз болады деп қояйық. Шапалақ ұрайық, аналар мәңгі жасасын деп қояйық. Ой, тамаша, келіңіздер. Ана атам пенсия алған ба деймін да, ой, санап жатыр ғой. Келіңіз, ата, енді. Самал желдей желігіп, салған әнім құрысын, Қолықсыған келінім, бойың тойғай ұлассын. Қандай терің төгіліп, төбе еттің сөгініп, бетіңді аштың келіннің, төмеден жүрдің төгіліп, таныстырдың қауымға, ата ене ауылға, жақсылықтың жаршысы, маған да келін бір сәлем. Келін жаным, шаршама, қол аяғың талсана, иіліп сәлем бере ғой мынау тұрған баршаға. Бәрі сенің туысың, бәрі сенің ырысың, халқым, сізге көп рахмет, менің бітті жұмысым деп отырып, осында міне келінжан кешікпеген, өкпелегіш телефонмен звондап құттықтап отқан қонақтардың құрметіне арнайы бір сәлем берді. Мінекей, әпшеміз кешігіп келді, жұмыста ма? Кім бұл кісі? Есімі? Көршісі Рая әпкеміздің құрметіне арнайы жүп сәлем келген. Менің көршімде Зағипа. Зағипаның құрметіне, Зағипа апамыздың құрметіне бір сәлем келген. Әй, жаздым. Мұстин қайнысының құрметіне де жүп сәлем келген. Ой, бәрекелді, мінекей. Әй, менің Әділ балам да жазғанмын. Әділ қайнысының құрметіне де жүп сәлем келген. Сіз де саласаңыз орнына. Міне, сәл болмағанда 7,5 теңгеден айырылып қалайын деп тұрмыз. Ой, дұрыс болып қалды енді, бәрекелді. Кешікпеген, өкпелегіш телефонмен звондап құттықтап отқан қонақтардың құрметіне бір Мына сәлем Әділ келген. деген досым жазбады. Екі жанымыздағы Айтылмады ғой, айтылмады. абысындардың құрметіне бір сәлем. Менімен жағаласып ақша санап тұр бұлар. Кім? Айттым ғой, Әділ айттым ғой, Әділ. Әділ досының құрметіне арнайы жүп сәлем керек. Ой, бәрекелді, мінекей. Және кім қалды? Ешкім қалған жоқ па? Болды ма? Өкпелегіштер болса, келіп сала берсін. Айттым, айттым, атаны айттым. Кім қалды? Менен басқа. Ал келе алмай қалғандар болса, орнына сала беріңіз. Видеодан көреді ғой. Бәріне салды ма? Сіз банкіні алайын деп тұрсыз ғой, мен отырыңызшы. Бәрекелді, рахмет. Жұбай абысындардың құрметіне деп жатырмын ғой. Абысындардың құрметіне арнайы жүп сәлем келген. Абысындардың құрметіне. Жаңа деп беташар басталмай жүгіріп жүрген еді, 1000 теңгеге майда бар ма, 1000 теңгеге майда бар ма, ма, 1000 теңге майда таппай қалыпты бұл. Бәрекелді. Жарты сағат балық аулайтын орыстар ұқсап тұрған қайныңның құрметіне бір сәлем. Бұның да еңбегі бар, бәрекелді. Ой, қошемет, шапалақ болсын енді. Енді мінекей, Роза әпке, келіннің бетін өзіңіз жасайсыз ба, жоқ үлкен апаларымызға аштырасыз ба? Өзіңіз ашасыз ба? Кім? Өзіңе, өзіңе. Иә. Маңдайынан сүйіп, бақытты болыңдар. Иә, келіңіз енді. Ана орамал шешіңіздер. Жеңгелер, орамал шешіңіздер. Шүкіресің. Бәрекелді, мектебің мынау, классың осында, 100 жыл тұрасың, келін болып кіресің, кемпір болып шығасың деп қояйын. Бәрекелді, қошемет, шапалақ болсын. Маңдайынан сүйіп қойыңыз, маңдайынан үш мәрте сүйіңіз. Бір, екі, үш. Таңдайына үш мәрте түкіріңіз, таңдайына, ішіне бір тебіңіз деп қойыңыз. Әзіл, әзіл, әзіл. Оқтауды келінге тапсырайық. Шеше, апа, оқтауды келінге тапсырыңыздар. Ай, бәрекелді. Ана мына орамалды ана қайнысына беріңіз. Иә, құдай қаласа, ол Құтты болсын. ініміздің де тойында куәгер болайық, құдай қаласа, Алла бұйыртса. Келіншек алсын. Иә, келіншек алсын, келін алып келсін. Ой, тамаша. Рахмет, апа. Рахмет. Иә, ол түйіншек, ол мына қайнысынікі енді. Иә, қайнысынікі ол. Ол күліп қалды ғой ол да, иә. Рахмет. Енді, мінекей, үлкен атамыздан бата алайық. Ақсақал, өзіңіз жастарға бата беріңіз. Келіңіз, ата. Мамаңа берсін. Ал, мінекей, міне, осы үйде бүгін үлкен той болып жатыр, келін түсіп жатыр. Келін құтты болсын, қосағымен қосақ алсын. Иә, екеуінің басы бір жастықта қартайсын. Осы үйге жақсылап қызмет жасап, үбірлі шүбірлі болсын. Жаңағы қойшының таяғынан дейді, сол сияқты. Жаңағы, айналайын, мінекей, осы үйге келгеннен кейін әлде үбірлі шүбірлі болыңдар, бала шағаларыңды көбейелеріңдер. Келесі жылы осы уақытта шаңырақтың ішінен іңгәлаған баланың дауысы естілетін болсын. Алла Тағала ниеттерімізді қабыл етсін. Аллаху. Бәрекелді, ақсақал, тоқтатыңыз. Мына батаға, ақсақал, міне, 1000 теңге. 2000 теңге салдыңыз, 1000 теңге алдыңыз. Ақсақал, батаңыз батпасын, жерде жатпасын. Осы суатқан келіннің ендігі жыл тапқаны егіз болсын да, арқасына сразу сегіз болсын. Бәрекелді. Енді мына үйленген жігіт Нұрлыбай шақырайыншы, келші. О, Нұреке.